қалайсыздар ағайын? Ал бұйырса 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны аяқталды. Бұл жарыстың басты мақсаты көшпенді халықтардың, соның ішінде түркі халықтардың басын біріктіру еді. Бірақ немен аяқталды бұл жарыс? Жарыстың бірінші күнінде Өзбекстанның президенті Шавкат Мирзияев қолды бір сілтетті, көшпенділер ойынан кетіп қалды. Үндемей, түндемей. Екінші жағдай көкпардан финалда ең жақын, ең туысқан көрші халықтар қазақ пен қырғыз бір-бірінің жағасынан ұстап, көкпардың финалы төбелеспен аяқталды. Енді көрмегеніміз Қазақстан болсын. Қазақстанның төрешілерінде, Қазақстанның спортсмендерінде ешқандай да ұят жоқ деп мойнына медаль таққысы келмеген қырғыздың көкпаршылары ренжіп кетіп қалды. Және де ең масқарасы бүгін болды. Келесі көшпенділер ойынды Өзбекстан өткізу керек болатын. Бірақ Өзбекстан бұл көшпенділер ойыны бақталасқа айналып кетті. Бұл көшпенділер ойыны бекерден бекер ақша шашуға айналып кетті деп, ендігі көшпенді ойындыларды біз өткізбейміз деп өзбектің делегациясы бас тартты. Ағайын, сонда біз қалай болып кетті? Біз қайдағы тұран одағы туралы айтамыз? Біз қайдағы түркі халықтарының басын біріктіру туралы айтамыз? Ағайын, біз даже ең қарапайым спортта түркілер бір-біріне әділетті төрешілік жүргізіп, жеңіліп баса бір-біріне ренжімей, спорттың өзінде бір-біріне төбелеспей, біреу жеңсе жеңіліп қалғаны бауырым жеңді ғой, өзімнің көршім жеңді ғой деп бір-біріміз үшін қуана да алмаймыз. Сондықтан да ағайын, мына 5-ші көшпенділер ойына қарап, мен түркі халықтарының арасында бірлік болатынына, Тұран одағы болатынына күмәнмен қарай бастадым. Ал сіздер қалай ойлайсыздар? Тұран одағының пайда болуы мүмкін бе, егер біз қарапайым спортта бір-біріміздің жеңісімізге қуана алмасақ? Комментарияға жаза кетіңіздер.